Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Қостанайда жетімдер үйінің 10 түлегі бір бөлмені паналап отыр. Олар кәмелеттік жасқа толған күннен бастап далада қалған. Тұрғын үй кезегінде бар, бірақ кезектің жылжитын түрі жоқ. Жанашыры жоқ жастардың қиын жағдайынан билік хабардар. Бүгінде облыс орталығында 2000-ға жуық жетім бала пәтер кезегінде тұр. Ал соңғы 3 жылда бар болғаны 104 адам ғана баспанаға қол жеткізген. Николай Жиделев жетімдер үйінің түлегі. Ол әйелі және кішкентай баласымен жалдамалы пәтерде тұрады. Қытымыр қыста оның шаңырағы ондаған жасөспірім үшін пана болады. Николай өзі сияқты тұлдыр жетімдерді далада қалдырғысы жоқ. Уақытша қамқорлыққа алудан бас тартпайды. Каждый год, когда зима наступает, қыс келсе, олар мені іздеп келеді. Бәріміз бауыр үйінде бірге өстік қой. Көптен танимыз. Менің үйімнен басқа қайда барады? Былтыр 17 адам болып, бір бөлмеде тұрғанбыз. Мұндағылар тату тұрады. Бірі жүктеуші, екіншісі күзетші. Әрқайсысы тапқан нәпақасын азық-түлікке жұмсайды. Баспанасының бір қуысын беріп отырған Николайға жәрдемдеседі. Ал қыздар ас әзірлеп, кір жуады. Мынау шағын ғана бөлменің аумағы 15 шаршы метр аумақты қамтиды. Мұнда күндізгі уақытта 10, ал түнде 15 адам паналайды. Ал мына шағын төсекте 5 адам түнеуге мәжбүр екен. Коляның қасына осы жерде тұрамын, жұмыс істеймін, осы жерде қонамын балалармен. Енді балалармен қоным, қазір балаларғанда өзім жалғыз қонамын мұнда. Сол екен мына жақ балаларды әкеле алмаймын, өйткені басқа балалар бар, өзім қысылам. Сондықтан уақытша соны бердім. Жанашыры жоқ жастардың бір ғана өтініші бар. Ең болмағанда жатақхана бұйырса дейді. Олар мемлекеттік тұрғын үйден үміттерін әлдеқашан үзген. Кейбіреулері белгісіз себептермен баспанаға үміткер тізімнен алынып тасталған. В любом случае право на жилье. Заң жүзінде оларға тұрғын үй берілу міндетті. Әсіресе қыста әр жерде шашылып жүрмеулері тиіс. Мейлі олар ай сайын 10 мың теңге төлесін, бірақ уақытша баспана беру шұғыл түрде шешімді қажет етеді. Мәселе көп күттірмей шешімін тапты. Қалалық әкімдік Қобыланды Батыр көшесіндегі 5 пәтердің кілтін жетімдерге беретін болды. Данияр Сұлтанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Қостанайлықтар жетімдерін далаға тастамаймыз деп күш салып жатса, Батыс Қазақстан облысындағы Ақпәтер ауылының кәсіпкері өз ауылына арнап фельдшерлік акушерлік пункт салып берді. Бұрынғы әбден ескірген ғимарат апатты жағдайда болатын. Жаңа емдеу нысанының құрылысы былтыр басталды. Меценат медицина мекемесін салуға 16 миллион теңге көлемінде өз қаржысын жұмсаған. Жаңа нысан бой көтерген Ақпәтер ауылында мыңнан астам тұрғын бар. Денсаулығымыз жақсы болу үшін осы қуанышымыз қуанамыз. Үлкейгесінен дауыр сырқау болып тұрады, анда сенде осы да нәт келіп, осыдан көмек алып тұрамыз. Бұрында сөйтіп жүрдік, енді мынау жаңа орын болғасын өте қуаныштымыз. Ғимаратымыз өте жарқын, ашық, іші кең, халқымызға өте ұнап жатыр, бізге одан да жақсы ұнап жатыр. Енді осы салынған ғимараттың ішінде тек қана халқымызды жаңағы профилактикалық жұмыстармен айналысып, халқымыздың саулығын көтеріп, әрі өмірге жаңа денсау ұрпақты әкеле берейік деген тілек айтқым келеді. Парижде жарылыс болған аумақтан тағы бір әйелдің денесі табылды. Мамандар марқұмның мәйітін үйінді арасынан аршып алды. Сөйтіп, наубайханадағы жарылыс кезінде қаза тапқандардың саны 4-теу. Қазір марқұмның кім екені анықталып жатыр. Еске сала кетейік, кеше Париждегі Тревиз көшесінде орналасқан наубайханада жарылыс болып, 4 қабатты тұрғын үй өртенген еді. Апаттан 2 өрт сөндіруші мен 1 испан азаматшасы көз жұмды. Тағы 50-ге жуық тұрғын жарақат алды. Олардың 9-ның халі ауыр. Қазір жарылыстың нақты неден болғаны тексеріліп жатыр. Өрт сөндірушілер наубайханада газ жарылған деген пікірде. Суданда желтоқсан айының ортасынан басталған толқулар кезінде қаза тапқандардың саны 24-ке жетті. Бұл туралы үкіметтік тергеу комитеті мәлімдеді. Осы таяу уақыттың өзінде 3 адам көз жұмған. Еске сала кетейік, Суданда билікке қарсы шерулер желтоқсанның 19 күні жанармай, нан, ұн және өзге де азық-түлік бағаларының өсуінен кейін басталған болатын. Толқу елдің басқа да қалаларында жалғасты. Ашуға мінген шерушілер елдегі жетекші партия ұлттық конгрестің кеңселеріне от қойып, президент пен үкіметтің отставкаға кетуін талап етті. Ал полиция көтерушілерге күш қолданып, елдің бірнеше қаласында төтенше жағдай енгізді. Сербияда үкіметке қарсы осымен 6-шы рет шеру өтті. Бұл жолы наразылық акциялары ел астанасы Белградтан басқа тағы 5 қалада ұйымдастырылған. Белградтағы шеру университет алаңынан басталған. Түрлі үнпарақша ұстап, Сербия оян деп ұрандатқан жұрт
президент Вучичинг биліктен кетуін талап етті. Олар сондаяқ үкіметтен Косовамен арадағы келісім бойынша толық мағлумат беруді сұрап отыр. Оппозиция билік бұл мәселеде ұлттық мүддені сатып кетті дегенді меңзейді. Айта кетейік, Сербияда толқулар қараша айынан бері жалғасып келеді. Оған белгісіз біреулердің оппозиция өкілі Борка Стефановичке шабуылдау себеп. Тұрғындар бұған билікті кінәлейді, алайда президент Вучич мұны жоққа шығарды. АКШ президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын ақпан айының орта шенінде Вьетнамда кездесуі мүмкін. Бұл туралы Йомури газет хабарлады. Басылымның хабарлауынша Вашингтон Пхеньянға осындай ұсыныс жасаған. Бұған дейін екі жақты саммит өткізу орны ретінде Индонезия, Монголия және Корей түбегіндегі қарусыздандырылған аймақта сөз болған. Еске сала кетейік, былтыр маусым айында Сингапурда АКШ пен Солтүстік Корея басшыларының алғашқы кездесуі өткен. Саммиттің нәтижесінде тараптар бірлескен мәлімдеме жасап, Пхеньян ядролық қарудан бас тартуға, ал АКШ бұл мемлекеттің қауіпсіздігіне кепіл беруге келіскен еді. Шығыс Қазақстан облысы ағаш өнімдерінің экспортын арттырмақ. Өскемендегі ағаш жоңғалы тақтайлар шығаратын зауыт қазірдің өзінде Орта Азиядағы бірнеше мемлекетпен сауда саттық орнатқан. Мамандардың айтуынша, орманды өлкенің әлеуеті зор, тек сол мүмкіндік толығымен пайдаланылмай келеді. Өлкеде жалпы 800 текше метр ағаш өңдеуге болады, ал қазіргі көрсеткіш бұдан 20 есе аз. Бұның сыртында аймақтағы жасыл желектер де жылдан жылға қартайып барады. Вот нижние ветви уже усохли, соответственно, она уже начинает повреждаться. Пройдет не более 5-6 лет, и она просто-напросто сама по себе упадет. Шығыс Қазақстандағы ормандар қурап барады. Қайындар мен көктүректердің 95%-на 40 жылдан асып кеткен. Олар тек отынға ғана жарамды. Мы готовим учет лесного фонда. У нас спелых и перестойных насаждений. Біз қазір орман қорының есебін жүргізіп жатырмыз. Бізде жетілген және әбден қураған өскіндер 2 миллион 600 мың текше метрді құрап отыр. Соның ішінде қурап тұрған өсімдіктер 500 000-нан асады. Бұл орманның қартайып бара жатқанын білдіреді. Яғни оны қарқынды өңдеу жұмыстарын қолға алу керек. Өскемендік кәсіпкерлер қазір кәрі көктүректерді кәсіп көзіне айналдыра бастады. Бұл зауытта өндіріске жарамсыз орман ағаштарынан жылына 16 мың текше метр ағаш жоңғалы тақтайлар өндіріледі. Дайын өнімнің 30%-ын кәсіп иесі Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан елдеріне өткізіп отыр. Біздің зауыттың ерекшелігі сол, мүлдем ештемеге жарамсыз ағаштарды ғана қолданамыз. Кәсібіміз жанданып келеді. Ұжымда 130 адам еңбек етіп жүр. Бүгінде аймақта орман ағаштарын өңдеуге бағытталған 57 шағын кәсіпорын ғана бар. Алайда бұл орманға бай өлке үшін тым аз. Бізде ағаш өңдеумен айналысатын кәсіпорындар жоқ емес, бар, бірақ айтарлықтай деңгейде емес. Қытайдың жиһаз жасау компаниялары бізде осы өндірісті өркендетуге қызығушылық танытып отыр. Тіпті фабрика салу туралы да ойлары бар. Ағаш өңдейтін ірі өндіріс орны іске қосылса, орман да жаңара түспек. Мәселен, кәсіпкер 1 гектар жердегі ағашты кесіп алған үшін 2 есе артық көшет отырғызуы тиіс. Эльмир Ахметова, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24. Ақтауда жер кезегінде тұрғандарға үй салынады. Бұл жоба Нұрлы жер бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Маңғыстау облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Есемұрат Дүзмағанбетовтің айтуынша, қазір қалада 70 мыңнан астам адам жер кезегінде тұр. Оларға іргедегі Ақшұқыр, Сайын ауылдардан үй тұрғызылмақ. Қазір ауқымды құрылыс жұмыстары үшін арнайы 4000 гектар жер қаралып жатыр. Онда бір қабатты және коттедж типтегі үйлер бой көтереді. Ақтау қаласының бас жоспарында жеке тұрғын үй салу үшін жер телімі қарастырылмаған, сондықтан жергілікті билік баспана мәселесін осылай шешпек. Ол үйлердің мына бағдарлама бойынша алғашқы құны 1 шаршы метріне 120 мың теңгеден деп есептелуде. Бірақ болашақта қалай жаңағы қосымша инфляцияға байланысты өзгерістер енгізілуі мүмкін. Соған байланысты егер азаматтар сол жерді сатып алғысы келсе, тұрғын үйімен алу мүмкіндіктері болады деп ойлаймын болашақта. Қарағанды облысындағы білім ошақтарында қазір шамамен 2000-нан астам студент оқиды. Мұнда көршілес елдердің жастары тек медицина университетінде ғана емес, техникалық жоғары оқу орындарында да білімдерін шыңдайды. Көпшілігі оқуын тәмамдаған соң Қазақстанда қалып жұмыс істеуге ниетті. Тілшіміз тарқатады.
Қазір бір ғана Қарағанды медицина университетінде мыңға жуық шетелдік студент оқиды. Көпшілігі Үндістан елінен. Олар үшін сабақ тек ағылшын тілінде өтеді. Соған қарамастан шетелдік студенттердің қазақ тілін үйренуге деген құлшынысы басым дейді ұстаздары. У нас есть преподаватель, который английский знает хорошо. Біздің ұстаздардың көпшілігі ағылшын тілін жетік меңгерген. Заманауи зертхана, кітапханамыз бар. Жатақханада жайлы өмір сүруге барлық жағдай жасалған. Мен оқуымды тәмамдаған соң осында ұстаз болып қалғым келеді. Соңғы 4-5 жылда медицина университетін тәмамдаған шетелдік 5 түлек Қазақстанда қалып еңбек етуге шешім қабылдаған. Соның бірі Мұхаммед Ирфан қазір саясаттану кафедрасында сабақ береді. Пәкістандық азамат Қарағандыда отбасын құрып, бүгінде 3 бала тәрбиелеп отыр. Пәкістаннан келіп оқыған студенттер Қарағандыдағы медицина университетін мақтап, менің құштарлығымды оятты. Содан соң интернеттен оқу орны жайлы ақпарат іздей бастадым. Ақыры таңдауым Қазақстанға түсіп, осында білім алдым, отбасы құрдым. Кейін қалып еңбек етуге бел будым. Қарағандыдағы техникалық университетте де Өзбекстан, Ресей, Ауғанстаннан келген 300-ге жуық студент оқиды. Шетелдік жастардың дені құрылыс, электроэнергетика, автоматтандыру және басқару мамандықтарын таңдаған. Для поддержки иностранных студентов. Біздің университетте халықаралық ынтымақтастықты дамытуға арналған арнайы бөлім бар. Студенттерге құжаттарын рәсімдеуге көмектеседі. Жатақханамен толық қамтамасыз етеміз. Мамандардың айтуынша, қазір қарағандылық жастардың арасында да сырт елде оқығысы келетіндер көбейген. Тек өткен жылдың өзінде 1200 студент білім қуып, шекара асыпты. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданындағы Шелек ауылдық мектебі оқулықтарды цифрлық жүйеге көшіруге кірісті. Мұнда арнайы жасалған мобильдік қосымшалардың көмегімен оқулықтардың электрондық нұсқаларын оқуға болады. Әзірге 30 көркем шығарма және 5 пен 11-ші сынып оқулықтары цифрландырылды. Педагогикалық ұжым алдағы уақытта барлық оқулықтарды осындай жүйеге көшіріп, мектептің электрондық кітапханасын жасауды мақсат етіп отыр. Нәтижесінде шәкірттер ауыр сөмке арқаламайтын болады, дейді олар. Мүмкіндігі шектеулі балалар, көзі көрмейтін балалар үшін бұл табылмайтын құралғы болып отыр. Себебі бұнда тек қана оқылым емес, бұнда тыңдалым да бар. Киевте тұңғыш рет «Жарқын мұз» деп аталатын ерекше фестиваль ұйымдастырылды. Қатысушылар айдында үнді елінің Холи мерекесін атап өтті. Мұндағы мақсат – жаңа жылдың алғашқы айын әсерлі көңіл күймен қарсы алу. Украинадан Айда Қыдырбай баяндайды. Холи Үндістанның ашық түсті бояулармен әспеттелетін ұлттық мерамы. Әдетте бұл мереке көктемде тойланады. Ел тұрғындары бір-біріне түрлі түсті бояуын тақтарын шашып, көңілдерін көтереді. Үндінің осы мерекесін 7 жыл бойы Украинада өткізіп жүрген Леонард Григорьев биыл алғаш рет жарқын мұз шарасын Киевте ұйымдастырды. Бір қызығы, түрлі бояулар бұл жолы дәл мұз үстінде шашылып, қатысушыларға мерекелік көңіл күй сыйлады. В первую очередь, чтобы встретить ярко и красочно. Жаңа жылды осылайша тамаша көңіл күймен қарсы алуды ойладық. Біз 7 жыл бойы Холи мерекесін Украинада ұйымдастырып жүрміз. Мақсатымыз адамдарды әсемдікке, жақсылыққа жетелеу. Қыс мезгілінде ұйымдастырылған мерекеде халық бір серпіліп қалды. Әсіресе балалар мәресіре. Тұрғындар түрлі сайыстарға қатысып, ән мен биге де орын берілді. Мереке тамаша көңіл күй сыйлады. Маған бәрі ұнады. Это очень классная атмосфера. Маған тілек айту сайысы ұнады. Көңілді кеш сыйлаған ұйымдастырушыларға рахмет. Это хорошая идея. Мы дарим. Адамдарға қуаныш сыйлағанды жақсы көреміз. Қазақстандықтарға да жаңа жылда тек жақсылық пен махаббат тілейміз. Біз сіздерді жақсы көреміз. Түрлі түсті бояулардан сырт киім бүлінбес үшін арнайы киім үлестірілді. Ал фестиваль аясында қолданылған бояулар адам денсаулығына зияны жоқ. Шара авторы мұз үстіндегі Холи мерекесін бұдан былай көктем мен жаз айларында ғана емес, қыс маусымында да өткізіп тұрамыз, дейді. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Мәскеу хайуанаттар бағы биыл да шыршаға байып қалды. Себебі қала базарларында сауда жасаушылар өтпеген жасыл желектерді осында әкеліп тапсырған. Сөйтіп, игі іске мұрындық болған кәсіпкерлер жануарлар үшін 1000-нан аса арша мен қарағайды тегін жеткізді. Олар жануарлардың азығына пайдалы қосымша ғана емес, сонымен бірге жұмсақ төсеніш. Хайуанаттар бағы қызметкерлерінің айтуынша, бұл ағаштарды әсіресе пілдер, ағаюлар, қошқар, өгіз және өзге де аша тұяқтылар сүйсініп жейді. Айта кетейік, Мәскеу хайуанаттар бағында мұндай үрдіс 5 жылдан бері жалғасып келеді.
Ардақ телекөрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Эфирде амандықта қайта жүздескенше.